оралда облыстық прокуратура қылмыстық атқару жүйесі департаменті және ұлттығылан өкілдерінің бірлескен отыр өтті жиында түзету мекемелеріндегі ақуалды жақсартуға арналған жол картасы мен темір тордың арғы жағында ғазаптаулардың алдын алуға бірлескен іс шарлар жоспарының орындалу барсы жан жақты талқыланды ешкімді азаптауға болмайды халықаралық құжаттарда бұл норма заңмен шегеленген елімізде де президент пәрменімен адам құқықтары жөніндегі уәкілдің мәртебесі артып құзыреті кеңейді өйткені осы мәселе өзекті жазасын өтеушілерді түзету мекемелерінде тәрбиелеген дұрыс дегенмен түрмеде жәбір көріп қорғансыздың күйін кешетіндер бар дейді қоғам белсенділері олардың айтуынша сотталғандар арасындағы өзара күш көрсету деректерінен бөлек тәртіпті қадағалаушы күзетшілер тарапынан да заңсыз әрекеттер жоқ емес осыған орай облыстық прокуратура ұлттық және қылмыстық атқару жүйесі департаменті бірлескен іс қимылға көшті оның аясында бірқатар шаралар қабылданды облыстық прокуратура басшылығының қатысуымен сотталғандармен апта сайын кездесулер сұхбаттар ұйымдастырылады қолжетімді орындарда орналасқан терминалдардың көмегімен электронды шағым түсіруге толық мүмкіндік бар өтініш беру үдерісі де оңтайландырылды әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар жедел желі телефондары жұмыс істейді болған немесе болуы мүмкін азаптауларға қатысты хабарламалардың барлығы да міндетті түрде тіркеліп сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізіледі қылмыстық атқару жүйесі департаментінің негізгі міндеті шалыс басқандарды жазалау емес дұрыс жолға салу бұл ретте түрбеге түскендерді еңбекпен тәрбиелеудің тиімділігі жоғары өткен айда нөмірі 28-ші түзету мекемесінде өңір кәсіпкерлері үшін ашық есік күні шарасы ұйымдастырылды бизнес өкілдеріне кәсіп жүргізуге қолайлы орын мен жеңілдіктер ұсынылды в этом направлении бұл бағытта біз бірнеше жиналыс өткіздік әкімдікте де кәсіпкерлер палатасында да жиындар ұйымдастырдық нөмірі 27 жетінші түзету мекемелеріне бизнес өкілдерін шақырдық олар келіп мүмкіндіктерге зер салды кәсіп жүргізген үшін жалдау ақысын төлемейді жұмыс күші де жеткілікті өнімдерімізді көрсеттік бұл бағытта жұмыстана береміз бүгінгі таңда ондаған сотталушы еңбекпен қамтылған олардың айлық табысы елдегі ең төменгі жалақы мөлшерінен кем болмау шарт түзету мекеме аумағында кәсіп жегін кеңейтуді көздейтін бизнес өкілдер аз емес демек жазасын өтеушілер үшін жаңа жұмыс орындары ашылады ернұр асланбек саламатов Алихан есқазиев ақжайық